менеджмент колледжі арнайы пәндер оқытушысы Бекбау Жәнібек Сыражидинұлы. Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Мен бүгін сіздерге электрлік машиналар және трансформаторлар пәнінен асинхронды қозғалғыштарды іске қосу атты тақырыпта мен сіздерге кішігірім тәжірибелік сабақ көрсеткім келіп отыр. Алдымен асинхронды қозғалғыштар жайлы қысқаша мәлімет бере кететін болсақ, асинхронды қозғалғыштар өнеркәсіпте, өндірісте, ауыл шаруашылығында ең көптеп кездесетін қозғалғыштардың бірі. Бұлар жұмыс істеу принциптің оңайлығымен, түрлерінің өте қарапайымдылығымен ерекшеленеді және шаңды орталарда, химиялық орталарда жұмыс істей алатын бірден бір қозғалғыштардың бірі. Бұл қозғалғыштар екі үлкен негізгі бөліктен тұрады. Біріншісі статор, яғни қозғалмайтын бөлігі, сыртқы бөлігі, сонымен қатар ішкі айналатын бөлігі, қысқа тұйықталған ротор. Сондықтан да бұл қозғалғыштар бір фазалы және үш фазалы болып бөлінеді. Мен бүгін үш фазалы қозғалғыштарды іс жүзінде қалай қолданамыз, қалай бұларды кері айналдырамыз, немесе алға айналдырамыз, яғни реверс. Қозғалғыштарды қоспас бұрын міндетті түрде қауіпсіздік шараларын есте сақтаған жөн. Бұл қозғалғыштарды қалай жалғану керектігінің схемасын, сұлбасын сызып көрсетейін. Құрметті білім алушылар, енді мен бұл жерде асинхронды электр қозғалғышты іске қосу сұлбасын арнайы сіздерге сызып қойдым. Ол сұлбада біз екі негізгі үлкен жүйеден тұратындығын меңгереміз. Яғни бізде күштік жүйесі, сонымен қатар бұл бізде басқарылу жүйесі. Осындай негізгі екі жүйеден тұрады. Бізде 380 айнымалы А, В, С линиясы арқылы, желі көзі арқылы QF автоматта жаратқыш, сонымен қатар SV1 бұл стоп батырмасы, SV2 бұл пуск батырмасы. Сонымен қатар KM бұл бізде катушка, электрқозғалтқыш, яғни асинхронды қозғалтқыш. Міне осы сұлба арқылы мен сіздерге іс жүзінде қалай жұмыс істеу керектігін сіздерге қазір көрсететін боламын. Біз енді жаңа сызған асинхронды қозғалғыштың іске қосу сұлбасына сүйене отыра, біз осы жұмысымызды жүзеге асыратын боламыз. Ең алдымен бізге қажетті желдеткіш, асинхронды қозғалғыштар, үш фазалы асинхронды қозғалғыш, сонымен қатар бізде керегі магниттік жүргізгіш, немесе магнит пускатель дейді, кнопка стоп батырмалары және үш контактылы біздегі автомат қажет. Одан бөлек құрал жабдықтардан бізге кескіштер, атауыздар және сым, электр сымы қажет. Мінекей осымен біздің реверсі сұлбасы арқылы жалғанған жұмысымыз аяқталды. Әрине біз бірінші іске қоспас бұрын міндетті түрде дұрыс жалғанғандығына көз жеткізіп алуымыз керек. Біз ең алдымен автоматты қосамыз. Одан кейін пуск батырмасын басамыз. Мінекей біздің желдеткішіміз жұмыс істей бастады. Яғни реверссіз бір қалыпта айналып тұр. Осылай үй жағдайында, тұрмыстық жағдайда осылай жалғауға әбден болады. Құрметті білім алушылар, асинхронды қозғалғышты іске қосу сұлбасын немесе реверссіз арқылы жалғану барысын қалай қосу керектігін меңгеріп алсаңыздар, сіздерден жақсы маман шығады деген үміттемін. Елбасымыз айтқандай, еліміздің болашағы ол жастар, яғни жастар ол сізбенен біз. Сондықтан да мен ойлаймын, сіздерден жақсы маман шығады деген үміттемін. Өздеріңіздің мамандықтарыңыздың майталманы болуларыңызға тілектеспін. Осымен менің шағын ғана тәжірибелік сағатым өз мәресіне жетті. Зейін қойып тыңдағандарыңызға үлкен рахмет.